Ақшта 30 жыл түрмеде отырған ағайынды екі азамат кінәсіз болып шықты. 46 және 50 жастағы Леон Браун мен Генри Макколиум 1983 жылы 11 жасар қызды зорлап өлтір деп айыпталған болатын. Кейін белгілі болғандай, олар тергеуде көрсетілген қысымға шыдамай жауапкершілікті өз мойындарына алыпты. Процеске екі азаматтың адвокаттары мен туыстары қатыспаған. Алайда биыл жүргізілген ДНК сараптамалары ағайындылардың атышулы іске қатысы жоқ екені анықталып берді.